Жүректі ашуды үйрендім, қанатсыз ұшуды үйрендім. Осынып маған тәтті сезіміңді, түсіндің сен маған ненің керегін. Себепсіз күлуді үйрендім, бояусыз сүйуді үйрендім. Сені менен кездескенге дейін, шын бақыттың қандай екенін білмедім. Құттым, таптым, көздеріңден ұқтым, иесіңді құмарлана жұттым. Той алмадым дәміңе, күтті тұрсын бәрі де, төңкерісі дүние, демеймін мен болды не. Мен шешім қабылдай алмай қорыққанымда маған әкем шкафтан көйлекті алды, киіп ал дейтін. Сол айтқанда шыны керек ашуыма дедім. Біреу келіп бірнеше жылдан кейін осы көйлекті киесің десе, мүлде сенбейтін едім. Міне, енді алдарында тұрмын. Осы жолы көйлекті өзімнің батылдығым мен шешім қабылдай алатындығымды дәлелдеу үшін дедім. Бұл негізі былай болды. Сәлем, Еңілік. О, сәлем, Бек. Жақ шаңалың бар саған. Жас отбасыларға банкте бизнестерін арттыру үшін несе беріп жатыр екен. Мұндай жаңалықты естімей қалай өмір сүргенім? Мен шын айтып тұрмын, Еңілік. Фирмамды кеңейтсем ба деген ой бар. Кеңейтсейші енді. Менің бұған қандай қатысым бар? Енді мен саған не айтып тұрмын? Несиені тек жас отбасыларға береді екен. Өкінішті онда. Менің атаным Олжас санатынан өтіп кеткен. Мазағың ба? Бек, таңертеңнен көңіл күйім керемет болып тұр. Сен осы маған тұрмысқа шық деп тұрған жоқсың ба? Ух, жетті байтегір. Я. Ойпырмай, қандай романтик едің. Қалай білмеген біз? Еңілік, қалжыңды қойшы, а? Мен енді сөзге шешен емес, білесің ғой. Қызға сөз салу үшін шешен болудың қажеті жоқ. Ал, сау бол, кеу жігіт. Еңілік, тоқташ. Мектепке жетіп салайын ба сені? Жоқ, рахмет, өзім бара берем. Иә. Мереке болып жатыр ма мектептеріңде? Сен айтып едің ғой, Европада бегеушен тек мерекеде киетін едік деп. Жергілікті өмір салтқа бейімделіп жатырмын. Бек, осы сенің сұрағың тым көп. Ал жақсы, сау бол. Жақсы, сау бол. Қайырлы таң, Еңілік Сауранбай қызы. Не болып қалды? Аяғымды қайырып алдым. Ойбай. Сізде бейкөкше киетін жол тапқан екенсіз. Мына жолда жайтабан аяқ кимей аяқ қайырып алуға болады. Мен өзім әрең жүрмін. Ал мазақтай түсіңіз енді. 40 жылда бір рет киіп едім, көріп қаласыздар ғой. Жоқ, әдемі екен негізі. Не істеп жатырсыз? Шығып кеткен жоқ па, көріп жатырмын. Ауырмай ма мына жер? Онша емес. Мына жерші? Ай! Ой! Ауырады. Кешіріңіз. Жағдай қиын сияқты. Шығып кетпесе болды. Мынаны ұстаңыз. Не істеп жатырсыз? Ұстаңыз. Қайда барасыз? Дәрігерге. Онда дүкенге тартыңыз. Дүкенде не бар? Біз дәрігерді медпункттан емес, қарамқас апайдың дүкенінен табамыз. Ауыр емеспін бе? Қыз ауырма, түз ауырма демекші. Тәжірибеңіз мол сияқты. Сонымен? Жарақатында қылмыстың белгілері көрінбейді. Әрине көрінбейді, оң аяғымды емес, сол аяғымды қайырып алдым ғой. Кім біледі? Мүмкін біреуді қорғап отырған шығарсың, а? Ой, талай нәрсе естіп жүрміз ғой. Кейбіреулер біреуден таяқ жесе де оны қорғайды. Сіздер не деп кеттіңіздер? Мысалға, не күйеуі, досы ренжітсе, бұрып жіберсе де, бәрібір де әйелдер қорғап шығады. Енді кімді қорғайды? Сіздер не айтып тұрсыздар? Тоқтай тұрыңдаршы. Қайырып алдым дедің, иә? Қытырламады ма? Жоқ, ондай дыбыс шыққан жоқ.
Фермедиос Уно. Аурудың аты солай. Ренген жасау керек. Марғұлан аға, енді ішіңіздің пысып, кімде емдейтініңіз білмей жүрген бәрі біледі ғой. Түйме дейді, түйе де қылмай, енді консилиум шақырарсыз. Мектепке тез баруым керек, сүйектерім бүтін болса, қарап тез жіберіңші құдай үшін. Сынсашы, а? Жай ғана шығып кетті деп тартып қалсақ, құрдық қой. Соны айтам. Оның ешқа жерсің баған. Ол, сен не, дәрігерсің ба? Жоқ, менің де аяғым сынып көрген, оның қалай болатынын білем. Айттым ғой, Фермедиус Уно. Ренген жасау керек. Жарайды, ренген болса ренген. Ол былай, Фермедиус дегенім. Есім дұрыс па, ауырды ғой. Көрші енді қалай. Ауырмай ма? Жоқ, там жақсы оқып қойған сияқты. Ай, айттым ғой жаңа. Сен оны, ой, сіз оны қайдан үйрендіңіз? Алғашқы көмек курсына, басында аздап кішкене ауырады, кейін жазылып кетеді. Енді мектепке бара берсек бола ма? Әрине, кеттік. Жүріңіз. Ай, абайлап жүріңдер. Айтпады деме, екі үйленеді. Менің күйеуімде шығып кеткен толықты салып берген. Содан, шайдан кейін отасқанбыз. Аморе. Аморе. Қалам қаз, сенің күйеуің малдары кереміз бі? Енді айтып тұрған жоқпын ба? Ана өзендегі тасқа аяғы қиқанет тайып кеткен үйдегі ала сиырдың аяғын салып берген. Қандай жарасып тұра? Келіп қалдық, біз ешкім көрмеген шығар, я? Сыртымыздан қосып, үйлендіріп тастайды деп қорқасың. Енді қалған сол еді. Онда жұрт өсек айтпасын деп сізге үйленуім керек екен. Неге де? Қалжыңдаймын. Әтіріміздің есі күшті екен де. Қалай аяғыңыз жақсы болып қалды ма? Рахмет. Жақсы болып кетеді. Жібере аласыз ба? Әрі қарай өзім бара беремін. Жақсы. Жұмыс күніңіз сәтті өтсін, еңлік Сауран байқасы. Сізге де Дәурен Мұратұлы. Рахмет. Байқап жүріңіз. Дәурен ағай. Сәлем, Әмина. Мені күтіп тұрсың ба? Күттім, маған сіздің қолдауыңыз керек. Сұра ғой, сынып айтасың. Ал, барлықтарыңа қайырлы таң. Ағай таланттар сайысында менің сыныпты таныстырғанымды қалайды. Не? Әмина, біз қатысушыны дауыс беріп таңдаймыз деп едік қой. Тоқтыңдар, не болып жатқан түсіндіріңдерші маған? Үш күннен кейін таланттардың іріктеуі болады. Ал әр сыныптан бір оқушы шығу керек. Амина қатысамын деп бой бермейді. Бірақ ол жеңіске жетеді деп ойламаймыз. Ой, миллион ой келді ғой. Жарайды, онда дауысқа салайық. Мені таңдай салыңыздар. Қойшы, Амина, сенің өзі көрсететін номерің дайын ба? Көрсетші онда бізге. Біз ақылдасайық, сосын... Жарайды, маған уақыт керек. Жақсы. Ағай, баса салыңызшы. Қосыңыз. Ой, қатерлес кеттім. Айта алман. Басынан қоса салыңызшы. Қосыңыз. Айта алман. Айта алман.
болмайды. Басқасын таңдау керек. Ой, болды. Онсыз да түсінікті. Амина, сен билей алмайсың. Билей аламын. Әжем жақсы билейсің деген. Сенің әжеңнің көзі көрмейді ғой. Әй, олай айтуға болмайды. Ұлдар барып тұрған сендер де ақымақсыңдар. Мен онсыз да билемес едім. Ренжіктіңдер, әні. Мен барып шақырып келейін. Шын мен бір түрлі көнеткен. Біз тек шынымызды айттық. Сахнаға шығылам, күлкіге қалады ғой. Келісем, оған жаным ашып тұр. Амина осы байқауды көптен бері армандап жүреді ғой. Еңілік. Біреудің ісіне араласқан ұнамайды әрине, бірақ естуімше Дәурен екеуің араларыңда бірдеңе бар сияқты ма, қалай? Оны қайдан шығардың? Ештеңе де жоқ. Сені көтеріп бара жатқан елдер сырттарынан көріпті ғой. Мен жолда келе жатып аяғымды қайырып алдым. Содан кейін ол мені... Мен бәрін білем, Бексұлтан да бәрін біледі. Бек пе? Иә. Мектепке келе жатқан жерімен ұстап алып, мені әбден тергеді ғой. Оның ойынша сен Еуропаға барып әбден өзгеріп кеткен сияқтысың. Бек тергейтін адам емес. Оның үстіне... Жантөре сияқты Бексұлтан да қалалықтарды жақтырмайды. Ағам ба? Иә. Тоқта, бұл ағам екеуінің бұрынғы қарым қатынастарына қандай да бір қатысы бар ма? Иә, бар сияқты. Сен енді ауылдан жырақта жүргеніңе біраз болды ғой. Ештеңеден хабарың жоқ шығар. Негізінде Дәурен жақсы жігіт. Жантөре мен Бексұлтан оны жақтырмайды. Амина, сен осында екенсің. Айта ғой, не болды? Бәрі мені мазақтап күліп жатыр ғой, иә? Жоқ, сен ешкім мазақтап жатқан жоқ. Мен біле алмаймын. Аздап дайындық керек сияқты, бар болған сол. Әлде халықтың алдына шығып, өнер көрсетуге ұяласың ба? Аздап. Демек, басты кедергі осы. Ал бұны жеңуге болады. Қанша тырыссам да қолымнан түк келмейді. Онда ойлану керек. Ағай, бұл туралы ешкімге айтпаңызшы. Айтпайым әрине. Әкел, оған сөз берем саған. Ал енді сабаққа барайық, жүрейін ба? Жүрейін. Осы үшін өзімді іштей қанша жегенімді білсең ғой. Жантөре өте жақсы адам. Мен ақымаға деген сөздерге еліттім, ал ақыр соңында ойыншық сияқты жалғыз қалдым. Енді мені Жантөре кешірмейтін сияқты. Кешіреді. Сен тек оған уақыт бер. Жарайды, оны сосын көре жатармыз. Ал сен абайлап жүрші, жарай ма? Мен жасаған қателіктерімді жасамаш. Саған өз Дәурен ұнай ма? Мүмкін. Таңғалып тұрам. Шынымен мен үшін келдің бе? Басты себеп сенсің. Сағынып қалдым. Бұған қосса, би студиясына арналған ғимарат іздеп жүрмін. Айтпақшы, сен бимен айналысып едің ғой, иә? Иә. Дәл уақытында келдің. Не болды? Бимен айналысайын деп едің? Жоқ, мен емес. Есіңде ме, маған бір рет айтқансың. Бала күнімде халықтың алдына шығып өнер көрсетуге ұяламын деп. Иә, ондай болған. Менің сыныбымда бір қыз бар. Міне, Амина өзі де келеді. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Біз қалаға қыдыруға барғанда жолыққанбыз. Иә, есімдесің. Амина, Ләйлә апайым керемет биші. Сен сияқты... Кішкентай кезінде халықтың алдына шығып билеуден ұялатын болған. Ақылын тыңда. Екеуің жеке қалдырын, сыныпқа барып сөйлесіңдер, жарай ма?
Сонымен биші болғың келе ме? Қайырлы күн, Дәурен Мұратұлы. Сәлем. Еңілік, сіз сағат сайын қопырып барасыз. Рахмет. Мен таза ауаға шығуға шыққан едім. Жақсы. Еңілік есіңді жи. Өз-өзің тұста болды. Қалай сөйлесіндер ма? Ай, қайдам. Не болды? Оған өз-өзіне сенімді болу үшін көмектесу керек. Дәурен, мәселе ұялуда емес қой? Ол қыздың биге деген мүлдем икемі жоқ. Әуенді тыңдамайды, ырғаққа ілесе алмайды. Кішкене дайындалсашы. Осыған мен уақытымды кетіріп, жүйкем тосырғым келіп тұрған жоқ. Біле алмайды. Не істейміз? Осыған нәрсе мен айналысып көрсін. Жоқ, Ләйлә, оған билеген ұнайды. Дәурен, басқа амал жоқ. Амина, сен неге жалғыз отырсың? Дәурен Мұратұлы қайда? Білмеймін. Менің есімімді қатысушылар тізімінен сызып жатқан шығар. Неге? Амина, сен айпаден білесің ғой. Еңілік апай, сіз менің қалай білейтінімді көрген жоқсыз. Мен өзімді білей аламын деп ойлағамын. Бірақ олай емес, мен мүлде білей алмаймын. Сен неге олай дейсің, Амина? Қане айтық үшін не болып қалды? Жоқ, апай, мен енді жарысқа қатыспаймын. Әтпесе барлығы тағда күліп мені мазақтайды. Сен қатысқын келіп тұр ғой, солай ма? Амина, білесің бе? Менде кішкентай кезімде мектепте барлық оқушылар велосипед айдау білгенде жалғыз мен ғана айдай алмайтынмын. Бірақ бәріне мен велосипедті күшті айдайым деп мақтанып айтатынмын. Сөйтіп бір күні велосипед айдауға тура келді. Сөйтіп ары қарай не болған білсем ғой. Велосипедке отырып алдым да. Көршімнің шарбағын сындырдым, иттердің барлығын шулаттым ауладағым. Сөйтіп айдап келе атып теңселіп, тарс етіп жерге құладым ғой. Қатты құладыңыз ба? Енді қатты құлағанда қалай тарымды білмеймін. Бірақ көзімді ашсам, жан жағыма балалардың барлығы үйіліп қалған, маған күліп жатыр бәрлігі. Алғашында қатты ызаландым оларға. Сосын кейін олармен бірге өзімді күле бастадым. Өзімді шеттен қарасам, шынымен де көзім деген бақырайып, теңселіп, велосипедті айдап келе жатырм. Шарбақтың барлығы сынып жатыр. Анда иттердің барлығы үріп жатыр. Бұл деген тегін концерт болды ғой балаларға. Елестеттім. Содан кейін не болды? Содан кейін? Қазір достарым көңіл күйі түсіп кетсе, мен қазір велосипедті айдайым десем болды. Барлығы тырқылдап күле бастайды естеріне алып мені. Бірақ дегенмен де мен қазір велосипедті айдап үйрендім, күшті айдайым. Еңілік апай, бұның бәрін неге мағын айтып отырсыз? Амина, күлкі болып қаламау деп еш қашан ойлаған мақсатынан бас тартуға болмайды. Түсіндің бе? Амина, мен мына жерде бар ғой. О, Еңілік, сен де осында екесің ғой. Осы жарысқа біздің сыныптан қатыспай қойған дұрыс сияқты. Амина, сен қалай білесің? Сонда ешкім ренжімейтін болады. Менің ойымша Аминаның қатысқаны дұрыс. Не дейсіз? Маған бір ой келді.
Ешқашан келіспеймін. Қызықты болған сияқты. Жоқ. Жетпеген осы еді. Айттым, бітті, кесілді. Баяғыда бір шешімге келе алмай қиналсам, әкем үстіңе қыздардың көйлегін киіп ал деп қайрайтын. Әкемнің сөзі шамыма тиетін. Енді міне, қыздың көйлегін киген түрім мынау. Бірақ бұл жолы батылдық пен жігерлі екенімді дәлелдеу үшін кидім. Мұратова, сізге керемет жарасып тұр. Қош. Шын? Я, Дәурен Мұратова. Қыз болсаңыз, сөп секімді қыз болады екенсіз ғой? Ойларыңа да келмесін. Бір рет қана. Сөп секімді қыз болады. Жоқ, керек емес, керек емес. Жоқ, керек емес, емес. Қажеті жоқ. Бір рет қана. Ағай. Жоқ. Шығатын уақыт болды. Дәурен ағайың дайын. Саған, қандай күшті, ағай. Дәурен, бұл бір керемет болды. Осындай өнерің барын кім білген, а? Керемет. Рахмет, Мақсат Жанболатұлы. Саған рахмет. Мынау күлкі адамның жасын ұзартатын болса, біраз жас қосылған шығар, а? Сөйтті, керемет енді. Кім ойлап тапты? Иә, соны айтам. Еңлік Сауранбай қызы. А, Еңлік пе? Әй, жарайсың, Еңлік. Иә, сол кісі болатын ойлап тапқан. Өзі көрінбей тұр ғой. А? Қызық жаңа ғана осында отырады ғой? Иә, осында болған еді. Бексұлтан? Не болып қалып, тез-тез айтшы. Бізге өткендегі сұрақтың басын ашып алу керек. Қандай сұрақ? Қандай сұрағыңыз? Ұмыт қалдың ба не? Үш күн бұрын не сөйлесіп ек? Әлгі несие туралы ма? Иә, бірақ оны қоя тұршы қазір. Сонымен маған келісің бересің ба, жоқ па? Жарайды, жарайды, өзің шеше бер. Емек келісің бересің ғой, ә? Иә. Ал күліп тұрамыз бәріміз, дұрыстап түсір жер суретке. Күлеміз бәріңіз бір, екі, үш. Болды. Ә, жарайсың. Әмина, Дәурен, жарайсыңдар. Көптен бер бұлай күлмей бедім. Сізге шынымен ұнады ма? Я, маған өте ұнады. Әмина, сенің алдында ресми түрде қателескен мойындап кешірім сұрайын. Айтпақшы, саған сыйлығым бар. Бұл не? Бұл дискте билеу үйрететін жаттығулар бар. Соған қарап дайындалсаң, жазға дейін нағыз биші боп шығасың. Ағай, сізге де рахмет. Тамаша! Сен шеберлік сағаты жөнінде шын айттың ба? Неге өтірік болу керек? Әлде басшылық рұқсат етпей ме?
Жоқ, қона-қона келсе тұр. Онда, жасаймыз. Үстіңіңіңе барайықшы. Жүр. Енді бізге ешкім кедергі жасамайды. Сен маған қалай жетіспей жүргенді білсең ғой. Маған да. Бірақ отырш. Не болды? Мына жерде шектен шығуға болмайды. Не дегенмен бұл мектеп. Түсінем. Бірақ сен қатты сағынып кеттің ғой. Сыртқа шығуым керек еді. Бәрі тарқап кетті ме? Жеңімпазданып таушын жиналып жатқан шығар. Онсыз да бірақ бәрі белгілі ғой. Олардың нөмірі тамаша болды. Күліп-күліп ішіміз ауырып кетті ғой. Алатқай! Алатқай! Біз ұттық. Дәуле Мұратұлы екеуміз бірінші орын алдық. Қандай тамаша, құттықтаймын Амина. Ал Дәуле Мұратұлы өзі қайда? Ол залда емес пе? Жоқ, білмеймін. Қалыңдығын шығарып сауға кеткен шығар. Қалыңдық дейсің бе? Яп, қаладан келген Ләйлі апай. Ол бізді қолдауға келді. Тіпті мені диск сыйлады. Соған қарап, биді үйренем. Алатқай! Бәрі дұрыс. Еңілік. Сауранбай, қалайша сен келістім? Әй, тағы да айта, мақсаттың өзі айтты. Бексұлтан еңілікпен сөйлескен екен, ол да келісім беріпті. Болды ғой енді. Оның келісу мүмкін емес. Ай, сен мақсатпен Бексұлтанды білесің ғой өтірің айтпайтын. Енді екі жас өздері келісіп жатса, біз тек жастарды қолдауымыз қажет болды. Қызым, келдің бе? Отыр ғой. Шай, шай, иә. Жарайды. Сонда сендер Бексұлтан екеуін бір шешімді қабылдадыңдар ма? Анау мақсат құталықтың мәселесін сөйлесіп жатыр ғой. Қызым, саған не болған? Ауырып қалдың ба? Тек қатты шаршап кетті. Енді құдалықтың мәселесін қашан шешеміз? Әзір шештеңе білмеймін. Ағай. Ау. Бізге мектеп қонақтарын алдында өнер көрсетіндер десе, біздің нөмір мұқты болған ғой, а? Сөзсіз. Өз-өзімді жеңу үшін тағы да осы қадамға бардым. Бұл да болса бір жеңіс. Бірақ көңілім бір түрлі. Кім білсін, чемпиондар да өзім бәлкім осылай сезінетін шығар. Болды. Мен дайынмын. Арлығаш, бірдеңе дұрыс емес пе? Жоқ, бәрі дұрыс. Айтпақшы, Еңлік Сауранбай қызға ма? Оның енді бұдан да маңызды шаруалары бар. Жақсы, Амина, кеттік. Рахмет. Бас жоқ.